Биыл елордаға көптен күткен газ келеді. Яғни алдағы жылыту маусымында бас қаланың кей тұрғындары енді көмір жағып күл шығармайтын болады. Мамандардың айтуынша көгілдір отын қыста елорданың аспанда тұратын қара түтіннен арылуға көмектеседі. Яғни ауаға таралатын зиянды заттар 40 мың тоннаға дейін азаяды. Енді осы көгілдір отынның тарифі қандай болады және бірінші кезекте оны кімдер пайдаланылады? Мен Рияшын және біз бүгін осыны тексердік. Кеттік. Мақсат, енді көптен күткен газ биыл бізге келе ме? Көптен күткен газ биыл келетін болады. Алғашқы нысандарды, алғашқы тұрғын алаптарды біз биыл қосатын боламыз. Кімдер енеді оның қатарына? Бүгінгі күні біз жалпы ішкі газ тарату жүйелерін салу құрылысы бізде міне алдыңғы жылғы 42 айында басталған болатын. Міне бұл жыл, бір жылдың ішінде енді біраз жұмыс атқарды, өте үлкен жұмыстар атқарылды. Бүгінгі күні мысалға бізде Көктал 2 тұрғын алабын дайындығы және железнодорожный тұрғын алаптарын дайындығы бізде 96% құрайды. Яғни біз 42 айын соңында алғашқы газды беруді жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар биылғы жылы газ Көктал 1 тұрғыны және промышленный тұрғын алаптарын тұрғындарына да жететін болады. Бүгінгі күні бізде промышленный тұрғын алабы 90%-ға дайын, ал Көктал 1 тұрғын алабы бізде 85%-ға дайын болып отыр. Мына пункте Көкталға баратын газдың қысымы төмендетіледі екен. Яғни мына құбырлар арқылы келген газдың қысымы 12 келі болса, ішке барып оның барлығы төмендетіледі. Кейін ана құбыр арқылы 6 келі болып шығады қысымы. Айта кету керек, бұл қосын толығымен автоматтандырылған. Яғни бұнда күні-түні ешбір адам кезекшілікте отырмайды. Осыдан үлкендеу кішкене екі пункт салынған. Сол пунктте сарыарқа газ құбырынан келетін газ ол төмендетіледі және қалаға беріледі. Одан кейін сол АГРС бірден бізде осы Көкталға дейін біз 14 шақырым газ құбырын тартқан болатынбыз, яғни әкімдік. Мынау біздің қаладағы негізгі газды төмендететін пункт болып табылады, яғни Көктал негізгі газ төмендету пункті. Мұнда бізде АГРС бірден 12 килограмм қысыммен газ келеді де осы жерден 6 килограмм қысымға дейін төмендетіледі. Одан кейін барып ол қаланың ішіне кіреді, яғни Көктал 1, Көктал 2 және аграрлық тұрғындардың алдына кіреді. Ол кезде бастап тағы да осындай ГРП-лар орнатылған, солардан тағы да төмендетіліп, ең соңында адамдарға төмен қысыммен, яғни 0,03 қысыммен келетін болады. Мамандар газға қосу жұмыстары кестеге сай, тіпті белгіленген кестеден алда келе жатырмыз дейді. Яғни 2021 жылға жоспарланған істің кей бөлігі биыл атқарылмақ. Биыл Көктал 1, Көктал 2 сол аумақтар. Көктал 1, Көктал 2 железнодорожный және промышленный тұрғын алаптары, сонымен қатар агроагротоп тұрғын алабының бір шағын бөлігі ғана сол газға қосылатын болады. Келесі жылы біз толығымен Юго-Восток тұрғын алабын және де агроагротоп тұрғын алабын газға қосатын боламыз. Бізде қалада міне бір ай уақыттан астам үш фронт офис жұмыс жасап жатыр. Мынау біздегі аталған қалада үш фронт кеңсе ашылған, соның біреуі болып табылады. Бұл яғни бізде Көктал 1, Көктал 2 және агроагротоп тұрғын алаптарының тұрғындары үшін арналған. Бүгінгі күні бізде аудандық әкімнің, қалалық әкімдіктің өкілдері отыр осы жерде. Олар күнделікті негізде адамдар осы жерге келіп өздері консультация алады, яғни техникалық шарттарды алу, қандай құжаттар қажет деген барлығын осы жердегі отырған мамандар, олар сол халықты, адамдарды қабылдап, техникалық шарттарды осы кісілер береді. Бүгінгі күні бізде техникалық шарттар олар тегін болып табылады, заңға сәйкес 5 жұмыс күні ішінде беріледі. Қандай құжаттар қажет сонда техникалық шарт алу үшін? Бізде негізгі ол үйдің құжаттары, яғни жердің, сонымен қатар техникалық паспорт сол қажет болады, содан кейін топосъемка қажет болады, сосын қосылатын газ жабдығын паспорт қажет болады. Оның барлығы бізде заңмен белгіленген, монополиялар, табиғи монополиялар реттеу заңында көрсетілген, тек қана сол заңда көрсетілген құжаттарды ғана біз соларды ғана сұраймыз. Одан болады, одан басқа ешқандай талап етілмейді. Мен бүгін бірінші күн мына қағазды құжаттарды әкеліп отырмын. Ешқандай кедергі көріп тұрған жоқпын, барлықта ашық түрде. Енді керек қағаздарды міне толықтырып алып келемін, алла жазса болды. Ешқандай барлықтары заң жүзінде. Техникалық паспорт алу керек сізге? Иә, техникалық паспорт алу керек, рұқсаттама. Сол жөнінде келіп тұрмын. Құны қанша екен? Мен құн ол туралы ешнәрсе білмеймін, пока мен қағаздарымды әкелген жоқпын. Содан кейін барып мен ана жаңағы қанша квадратқа байланысты қанша тұратыны, сосын ол уже біле жатарым. Мен оған дейін пока барған жоқпын. Жоспар бойынша елорда 2023 жылы толық газбен қамтылуы тиіс. Болжам бойынша жоба құны 45 миллиард теңге.
Ал тарифке келер болсақ, нақты қанша болатыны әзірге белгісіз дейді мамандар. Өйткені жұмыс толық аяқталып, кеткен шығындар есептелген жоқ. Шамамен қанша болады болжам бойынша? Бір кубы. Мен болжаммен де айта алмаймын, өйткені мен сізге шекті баған айтайын. Шекті баға осы уақытқа дейін ең қымбат бұл оңтүстік өңірде Шымкент, Түркістан облыстарында болатын тұғын. Шамамен 20900 теңге шекті көтерме баға, автобус баға. Одан кейін Алматы облысы. Бір кубы 20000 ба сонда? Бір 1000 метр кубы да, получается. Получается, қазіргі таңда біздің Астанада Қазақстан бойынша ең жоғары шекті баға болып тұр. Оған жаңағы тасымалдау бағасын қосыңыз, одан кейін жаңағы снабженецкий надбавка деген соны қосыңыз. Сонда енді Қазақстанда бізде 33-32 теңге жаңағы осы оңтүстік өңірлерде болатын болса, одан да жоғары болады. Енді қаншалықты жоғары екенін біз айта алмаймыз. Бірақ оны қараған кезде ол жерде тек қана жаңағы экономикалық тұрғыдан жаңағы обоснованы деп айтамыз ғой. Сол шығындарды ғана кіргіземіз. Ол жерде жаңағы жоғарғы жаңағы пайда басқа ешнәрсе қоспаймыз оған. Яғни көмірге қарағанда газ қымбаттау болады. Газ қымбаттау болады, бірақ енді газдың экологияға пайдасы. Одан кейін мынау үйінде көмір жағып отқан адам өзі түсінеді. 6 ай бойы көмір жағып күл шығарып деген сияқты. Ондай зато проблемалар болмайды. 2008 жылдан бастап үй салғаннан бері көмір жағып, күл шығарып солай келдік қой енді. Ауыр ма? Енді пәлен тонна жағу дегенім 2 КАМАЗ жетпей қалған уақыттар болған, 20 тонна жетпейді, 25 тонна сондай да жағып келдік. Енді Құдай қаласа көгілдір отын кірсе әрине ол күшті көмек жеңілдік. Күл шығармаймыз, қолымыз таза. Солай. Көмір жағып жүргенде бір қыста қанша қаржы жұмсайтын едіңіз? Ой, мен сізге айтайын қазір. Енді 12000 теңгеден тоннасын алсаңыз, әр КАМАЗын 12 тонна алып келемін. Есептей беріңіз. 145-150000 теңгеге шығады. Соның екеуін алсам 300. Ол жетпей қалған уақыттар болады. Біз оған үйрендік. Енді сондай қуанышты хабар көгілдір отын келді дегенге міне көптің бірі болып келіп жатырмыз. Айта кету керек, газбен қамту кезінде әкімдік көгілдір отынды үйдің ішіне дейін тартып бермейді. Тек қана шарбаққа дейін. Ал қалған жұмысты баспана иесі өз қалау бойынша жалғастыра алады. Сіздердің міндет мына жер асты мен құбырды алып келесіздер де мынаны қосып беру болды. Біз міндет әрбір үйге дейін әкелу. Осылай, яғни барлығын дайындап беру. Одан кейін ішкі тұрғын өзі біледі. Қосылғысы келеді ме, биыл қосылады ма, келесі жылы қосылады ма, соны барлығын тұрғын өзі жағдайына қарап, несіне қарап, газға қосылу мүмкіндігі болады. Бізде мен айтқанда міне жобалық шешім осындай болып табылады. Яғни астына бізде фундамент бекітіледі. Сол фундаментте бізде түгелмен полиэтилен трубасы келеді де, одан кейін міне осындай темір трубаға сыртқа шығады. Мынау екеуі қосылып бекітіледі. Екеуі қосылады, бекітіледі де. Одан кейін газ міне тұтынушыға баратын болады. Мынау яғни тұтынушы дайындап қойған труба болып табылады. Мынау біздің жоба бойынша әкелінген құбыр осы. Газды тек қана жылыту маусымы басталған кезде ғана ма, әлде қыстың ортасында қосыла беруге бола ма? Жоқ, оны әрбір адам дайындығына байланысты. Егер де қыстың күні қосыламыз десе, оған ешқандай кедергі жоқ. Біз өз жағынан, өз тарапынан оған қосылуға барлығын қамтамасыз етеміз. Техникалық шарты сонда қыста да келіп ала беруге болады. Иә, техникалық шарттар осы жерде бізде фронт офисте жұмыс жасай береді. Яғни адамдардың дайындығы бойынша, егер де олардың жағдайы болып, мысалы үйді газды қосамын десе, әрине қаңтар айында келіп техникалық шартты алып оны да қосуға болады. Енді газ келеді бізге, мынау қыста көреміз ғой түтін, смог, сол жойыла ма? Әрине жойылады. Өйткені қазіргі кезде негізгі газдандыру жобасының негізгі мақсаты бұл экология. Яғни халықтарға бізде қыстың күні білеміз жел болғанда өте қатты сондай түтін тұрады далада. Демалудың өзі қиын. Демалудың қиын болады. Тұрғын алаптардың ортасына кірсең тіпті білесіздер ғой енді. Сол мәселені шешу үшін бізде газдандыру жобасы басталған болатын. Біз биылғы жылы 8000 үйге газға қосылу мүмкіндігін береміз. Көптеген тұрғындар газ келгенге қуанып жатыр. Көптеген үйлер ішкі тарату жүйелерін салып қойған, газға көшуге дайын. Сол себептен біз биылғы жылы біраз сол экологиялық мәселе шешіледі деп ойлаймыз. Атмосфераға зиянды қалдықтардың жалпы газдандыру жобасы бізде бәрі неткеннен кейін бізде бір 40000 тоннаға зиянды қалдықтар азаяды деп сондай жоспар. Ал мынау жылу энергия орталығы сонымен қатар, иә, биылғы жылы бізде екі жылу орталықтарын газға
көшу жоспарланған. Әрбір жылу орталықтарында бізде 3 жылыту қазандықтарын ауыстырамыз. Яғни тез 1-де 3 жылыту қазандығы, тез 2-де 3 жылыту қазандығы. Қазір кезде сол жұмыстар жасалып отыр. Біз қазан айында оны бітіруге жоспарлап отырмыз. Биыл орталықтандырған жылу? Иә, орталықтандырған жылу. Біз яғни газды әкеп, ішін барлығын жасап қоямыз. Ол түгелмен емес, бірақ бір бөлігі газбен жылытылатын болады.